Мен, Елекбаев Мұратхан Сайынұлы, осы Қаламқас мұнайгаз өндірістік басқармасының нөмірі 4-ші мұнай газ өндіру цехының 5-ші дәрежелі слесарь жөндеуші болып жұмыс жасаймын. Мен осы цехта жұмыс жасағаныма биыл 25 жыл болып тұр. Мен өзім еңбек жолымды мына ауыл шаруашылығынан бастап 2000 жылға дейін жұмыс жасадым. Соны ауыл шаруашылық тарағаннан кейін осы слесарь жөндеуші мамандығын таңдап, Ақтаудан оқып, қысқа даярлықтан өтіп, осы жерге жұмысқа келдім 2000 жылы. Біздің енді басты жұмысымыз мына станок качалка, насостар, насостың шток поршындарын ауыстыру, станок качалкалердің подшипниктері сынады, іске қосу, тағы да құбырлардың дұрыс жұмыс жасауына, бәріне біз осы слесарьдің қол еңбегі. Жастар енді біздің болашағымыз ғой, артымыздан еріп бара жатқан. Осы мына қара жұмыстан қашпау керек. Жұмыстың оңайы жоқ енді. Қыстың ызғарына да, жаздың ыстығына да төзіп, төзе білу керек. Барша осы мұнайшыларға мен сәттілік тілеймін.